Assalomu alaykum. Aldaringizda Serikjon Bilashovni tag'da mana ekranga qiysiq tushib o'tirmiz. Jarayt ekranga bizni tushalmay o'tirganimizga qaramay biz tag'da xalqaro siyosiy axborot yo'limizni jalg'astira beraylik. Kecha elning balasi qarshi qavushdi. Elon Musk qarshi qavushdi. Сонымен біз осы кісінің ғарышқа ұшу барысы туралы әңгімені қысқаша айта кетейік. Илон Маск туралы ағылшынша білетін, қытайша білетін, орысша білетін адамдар үшін алғанда тіпті түрікшеде де өте көп ақпараттар бар. Бірақ біз осы ақпараттарды елге қайталап отырмаймыз. Ол өзі оңтүстік Африкада туып өскен, ежелден жаңағы бай бақатты әулет өскен, бала күннен жаңағы өте жоғары деңгейде білім алған мықты азамат. Қазақ айтатын жаңағы тегі жақсы да. Енді қазақта тағы бір сөз бар ғой, жер шары бойынша мына адамның өсіміне, ілім біліміне осы нағашысының, әйелдің, шешесінің қатты ықпал ететін жер шарын екі ақ халық мойындайды. Біреу осы қазақ, біреусі еврей. Илон Масктың нағашысы мықты адам болған. Канадада жаңағы ұшағы болған, жеке ұшағы, оңтүстік Африкада ұшағы болған. Сол жаңағы бала шағасын алып, Илон Масктың шешесін алып, сол Африканың жабайы құмдарында тіпті сол өздерінің тігіп алған шатырларының іргесінде арыстандар мен жолбарыстар жүретін жерде сөйтіп жаңағы саяхаттап, туристік сапарда болып, жаңағы өте қауіпті сондай сапарларға шығумен өмір сүрген өзі бай бақауатты адам болған. Балаларын өте мықты тәрбиелеген, сол мықты тәрбиеленген баласының біреуі Илон Масктың шешесі. Міне сол кәрі кісі, қарт кісі, бізде кемпір дей салады ғой, ол кісі осы уақытқа дейін сол жаңағы киім үлгісін көрсететін өзінің кәсібі бар. Сондай керемет отбасында өскен шешесі Канаданды жаңағы көрген, Американды көрген, оңтүстік Африканы көрген, жер әлемде бармаған жері, баспаған тауы қалмаған сондай керемет бақауатты ортадан жаңағы Илон Масктың шешесі өседі. Илон Маск өзі жаңағы сондай ананың тәрбиесінде болады. Анасы осы уақытқа дейін Илон Масктың бүкіл жұмыстарын қолдап қуаттап келген туралы ақпараттар бар. Бірақ кеше тікелей эфирді мен көре алмадым, ол кісі болды ма, тіпті ол кісі қазір бар ма жоқ па білмеймін. Бірақ осы соңғы бір ақпараттарда ол кісі сол қартайғанына қарамай өз шаруасын, киім үлгісін, киім модасын көрсетумен айналысып жүрген бір видеоны ертеректе көргенбіз. Және бірі Илон Маск ажырасты. 5 баласы ма 6 баласы бар, жаңағы әйеліменен осы әп әдемі, осы үріп ауызға салғандай әдемі келіншек, соның екеуісі ажырасты. Сол кезде бір ақпарат шұрқан болғанда сол шешесінің бір сұхбатын көрдім. Менің де жүрегім әбден ауырды, бірақ не істеймін енді деп бір сонда бір көзім шалған. Илон Маск өзі кішкене кезінде бұның әкесі тастап кетеді. Әлде шешесі ажырасын, ол жағын жақсы білмеймін. Содан бастап бұл бала өзі бұқпа болады. Жаңағы кәдімгідей түңілгіш, торық құш, сосын ауа шағалуды ұнататын, кісі баласымен сөйлеспейтін, сосын жаңағы кітап оқығыш болады. Сол енді әке махаббатын, әке мейірімін көрмегеннен кейін ұл бала ғой, ұл балаға әке керек. Жаңағы не себеп екенін мен қазір оны уақытымда жоқ зерттеуге. Сөйтіп әке шешесі ажырасты. Сол ажырасқаннан бастап Илон Маск кітаптың адамы болып. Сол заманда бұның бала күнде жаңағы ғарышқа ұшу, жаңағы марсиан деген анау Марс адамы деген фантастикалық фильмдердің ең керемет дәуірендеп тұрған кез, ол фильмдерді бізде көрдік жаңағы. Бүкіл осы жарық жұлдыз, планета. Ай, ай, ішке кіріңдер екеуім. Мына екеуін ая, менің қырық байларым бар. Сол ғылыми фантазияға кіріп кетеді. Енді ағылшын тілді әлемді білесіздер. Ол бізге келген ондай шығармалар, біз бір бесеуін, онын оқысақ, олардың 5000-ін, 10000-ін оқиды ғой. Сондай үлкен аудитория, әлемдік аудиторияда жаңағы керегін алып, өзі бардан бақауатты болып, одан кейін жаңағы әсіресе әкесі мен шешесі ажырасқаннан кейін ұл бала әкесіз өсу қиын. Ұл балаға әке тірек, оған күш жаңағы.
біреуден таяқ жеп қалса да әкесі әттең мен оның ертең көрсетемін дегеннің өзі ол балаға тірек болады. Сол елен содан бастап ары қарай бүкіл өзінің қызығын қызығуын сол фантастикадан алады, сол ақыры сол ең соңында осы фантастикаға алып келді. Мына шетелменен кейін тебен аударысатын бір PayPal дейтін әлеуметтік желіде бар ғой. Сол PayPal-дың авторы сол елен бас. Ең алғаш соны сатып, өзінің бірінші миллион долларын содан табады. PayPal дегенді жасайды. Кәдімгі сондай алыс-беріс программасы. Оның алдында жаңағы есімде жоқ. Zipek ма, Z2 ма сондай бірдеңе бір сайт жасайды. Оны бірдеңкеге сатады. Сөйтіп жап-жас жігіт сөйтіп әйеліне жаңағы әйеліне бірдеңке миллион долларлық көлік сыйлайды. Сөйтіп өзі әлеуметтік желіде қатты шу шұрқан болып жүретін жігіт өзі. Өзі жаңағы сайттардың атын енді жастар білетін шығар, біз ұмытыңқырап қалдық. Біраз жыл бұрын сатты. Жай сонда біз таңырқадық. Жай сайттың өзін бұл осындай сатты десек, ол сұмдық сайттар екен. Мысалы Facebook білесіздер, студенттер жатақханада отырып кәдімгі қыздармен танысу үшін жасаған дүние ғой Facebook деген. Артынан жаңағы ең соңында бүкіл әлемдегі осындай бір үлкен желіге айналады. Сөйтіп Elon Musk кейін 19 жасында ма 20 жасында әке шешесінің тағы отбасының наразылығына қарамай бірден Канадаға, Америкаға кетеді. Ең соңында сол Америкада шығады, жаңағы бүкіл миллиондарын табады, жап-жас жігіт. Сөйтіп қысқасы кетеді. Бұның енді таңғажайып сол не туып басты, бұл сол Оңтүстік Африкада жүргеннің кезінде сол заманда өзі программалаудан ең атақты болған. Бұл кәдімгі программадан шыққан ғой. Менің енді айтайын дегенім, бұның бүкіл фантазиясы, кереметтігі, таңғажайыптығы шынында солай. Бұл сөйтіп программа жазып, сайт жасып жүрген кезде, жаңағы білесіздер, біздің қаншама ғалымдарымыз қой бағып, очередте тұрып мысалы. Өтірік университеттердегі өтірік мұғалімдердің өтірік құжаттарын, өтірік баланы, өтірік зачеткасы менен қаншама біздің таланттарымыз өмірлерін қорғып жіберген болуы мүмкін. Небір таланттар Қазақта да бар ғой мысалы. Небір таланттарымыз бар. Қарасуды теріс ағызатын небір ғылым иелері бізде бар. Бірақ бізде анандай орта жоқ. Ондай орта жасалмаған. Білесіздер, университеттеріміздің, білім ордаларымыздың сиқы білесіздер, Советтен қалған білім жүйесі бар, оның өзі біз сақтап қалған жоқпыз, тасталқан қылдық, өзіміздің тәуелсіз білім жүйемізді оны жасаған жоқпыз. Білесіздер, 5000 беріп 5 алатын, 4000 беріп 4 алатын жүйе әлі бар мысалы. Тестілеуіміздің сиқы анау, бүкіл 11 жылдық біліміңді небәрі 30 сұрақпен жауап бересің. Неге ол 300 сұрақ емес? Неге 300 сұрақ арқылы талапкердің білімін толық жүйелі білуге болмайды? Қысқасы айтсаң әңгіме жетеді. 40 құбылған оқулығымыздың сиқанау, баланы кішкентайынан жаңағы білмейтін тілдерге мәжбүрлейтініміз ол анау. Бірақ міне бізден жаңағы мықты таланттардың шықпайтыны, біз таланттарымызды өзіміз кеңірдегінен қылқындырып жүр көгінде тұншықтырып тастаймыз. Жас өтек, Elon Musk кеше ғарышқа ұшырды. Түнде мен жаңағы соның Қазақстаннан сағат бәлінде жаңағы зымырандар ұшады дегенді қараймын деп отырып ұйықтап қаптым. Оның ғарыштағы ол үш басқыштан тұрады. Біріншісі тасымалдаушы зымыран. Екіншісі сол тасымалдаушы зымыран қасына жасанды жерсерікті алып ұшады. Мына ең қарапайым сауат, зымыран жай ғана кеңістікке жеткізіп беруші. Ал жасанды жерсерік ол ішінде кәдімгі қалың бағдарламасы бар, компьютері бар, ақпарат таратушысы бар, жаңағы неше түрлі нәрсесі бар, ол жасанды жерсерік. Ол ғарышқа жету керек. Бірақ соны ғарышқа соны аман есен жеткізетін, астынан от лаулап жанып беретін зымыран. Сол Elon Musk-тың екі үлкен тапқырлығы, ол адамзат тарихындағы ең алғашқы сол зымыраныңызды, сол зымыраныңызды қайтадан қондырып алып келетін өнерді осы тапты. Енді мысалы мынаны зымыран дейік, мысалы мынаны зымыран. Енді көз алдыңызға елестетіңіз. Сіз анау бір биіктен, бір 2 метр биіктен тұрып алып,
қаламсабыңызды лақтырып, қаламсабыңыз ана қаламсаптың басында қақпағына дәл кигізіп, және оны тік жатып тұрғыза аласыз ба? Жоқ, мүмкін емес. Мүмкін. Үйленмес, жасан жер шерікті тасымалдайтын зымыранын аспан ұшырды, және ол зымыранның құны өте жоғары. Соны аман есен жерге тік жатып, шуып келеді, лай тік жатып келіп, қадап тұрғызып қойды. Тік тұрғызып қойды. Міне. Оның мықтылығы сонда. Елдің баласы мықты дейтініміз осы. Сол елдің баласы осыны жүзеге асырды. Ал оның мәні мен мағынасы неде? Оның мәні мен мағынасы зымыран осы уақытқа дейін, мейлі Ресей болсын, мейлі әлемдік ғарыш авиациясындағы Алпауыт Америка болсын, зымыран бір рет қана. Бірақ рет ғарышқа ұшырады, сол бір ретте ол шипасы бітеді. Бол. Бірақ қанша машығын, әй, баспаңдар! Сол жаңағы өте шығын көп кетеді. Мысалы, Ресейдің зымырандары жасанды жер серігін аспан ұшырғаннан кейін болып бітті. Не жаңағы кеңістікте ғарыш қоқыстары болып ғарышта қалады. Біз мына аспанды қарасақ тып-тыныш деп ойлайсыңдар, оның бәрі толған қоқыс қазіргі. Қытайдың серігі, үндінің серігі, Еуропаның ұшырған жасанды жер серіктері бәрі сол жаңағы аспанда қазір істейтіні бар, істемейтіні бар. Оның ішінде біздің қаңғып кеткен қасатымыз бар. Біреу қаңғып кетті ме, қанша екеу қаңғып кетті ме. Соның бәрі сол аспанда ғарышта қоқыс болып тұр. Төбемізде жаңа бәленбай тонына зат қоқыс болып байланып жүр. Бір кезде жаңағы жердің бір тартыс күшінің әлсіреген кезінде ме, тағы бір басқа планетаның бірдеңесі тартып барып жіберіп қала ма. Ол құлайды, құлағанда біздің мына құдайдың құдіретімен жеті қабат болып қорғап тұрған аспанымызда ауаға үйкөдіс барысында жанып, ең соңында жерге бір аз бөлігі түседі. Міне сол. Баяғыда Ресейдің жаңа ғарыш станциясын жерге құлатты ғой, тынық мұхитқа ма, Атлантқа құлатты ғой. Тура сол сияқты. Ол да істен шыққан кезінде. Енді Илон Масктың жаңағы керемет өнері осы зымыранды қайталай пайдаланады. Ол әдетте жаңағы бір зымыранның құны жаңағы сен қанша пайдаланасың, ол сонша мәрте арзандай түседі. Тіпті Еленмен бір сұхбатын ертеректе көргім, сен ол бір зымыранды бір рет пайдаланасың, екі рет пайдаланасың, үш рет пайдаланасың, сонда оның әр ретте жаңағы $60,000 артық құны арзандап отырады деген сияқты сөз бар. Нақты сан цифр есімде жоқ. Қысқасы, оның таңғажайыбы жасанды жер серігі басына орнатылады, кәдімгі қосымша затты. Ол ұшпайды, ода жанармай құйылмайды, ол кәдімгі көз алдың елестет, ол толған аспап, толған компьютер, жасанды жер серігі. Білесің жасанды жер серігі. Соны тасымалдаушы зымыран апар, орбитаға шығарып қойып, өзі қайтып кеп. Жаңа Илон Масктың өнері сол шаншылады ғой. Кеменің үстінде шаншы. Тіпті оның ең кереметі ол бір жолда екі зымыранды қатарынан қондырады жерге. Қатарынан кәдімгі құйрығынан от лаулап келіп отырып жерге шаншылады. Міне елдің баласының мықтылығы. Ал бұнысы жағынан мына орыстың Роскосмос деген біздің мына Байқоңырды жалдап алған онысын жаңғаттырып кетті. Енді бүкіл жер әлем сол Илон Маскке заказ береді. Мысалы Үндістан заказ береді, Еуропа заказ береді, тағы басқа анау мынау елдер бар ғой енді. Жасан жер серігін ұшырғысы келетін. Солардың бәрі заказ берді. Илон Маск әшейін әкел жасан жер серігін. Зерттеп өзің жасап қойдың ба? Мен білмеймін, мен тасымал. Апарып ұшырып қайта өз зымыраны тұра береді. Міне, бұның мықтылығы сонда. Екіншісі, осы Илон Масктың зымыранды аспан ұшыруына байланысты екінші оның таңғажайып өнері, ол мына аспандағы жаңағы ғарыш бекетіменен екеуін сәтті түйістірді. Мен жаңа әзілдеп алдыңғы лекциямды айттым ғой, кеше мен жаңағы бақшамды суғаратын бір жуан шіленкім мен бір жіңішке шіленкі екеуісін бірін біріне сәтті түрде жалғап бақшамды суғардым деп айттым ғой. Тура сол сияқты елдің баласы ғарышта жасанды жер серігі зымыранменен аспанда өзі қалықтап тұрған ғарыш орталығын жасанды бір біріне түйістірді. Тура тікелей эфирде көрсетті. 20 метр қалды, 10 метр қалды, 2 метр қалды, 1 метр қалды деп соны тікелей эфирде көріп отырдым. Ой, мына елдің баласының мықтылығы деп сөйтіп отырды. Ары қарай нақ соған келгенде
ауто ұшуға, апта ұшуға қоя салды, екі тарс етіп бірікті. Міне өте табысты түрде ғарыш орталығында, аспанда, кеңістікте, жерден ұшқан затпенен аспанда тұрған екеуісі бүйтіп бірімен бірі жалғанды. Сол кезде мен жер бетінде отырып, екі жуан су құбыры менен жіңішке су құбыры, қазақша шекше дейміз ба, суды. Анау жердің астынан артезиен шығып тұрған, ағып тұрған су бар. Соған жалғаған екі құбырды бірімен бірін жалғап, мен де мәз болдым ғарышта. Ол да зымыраны менен ғарыш орталығын біріктіріп, ол да мәз болды. Міне, бізбен оның айырмасы сол. Бізбен оның айырмасы сол. Екінші бірі, жаңағы зымыранды қайта алып келу, ол Ресейдің өзінде жоқ, Қытайда жоқ, Американың тіпті NASA-сында да жоқ. Бұл қазір өзі жекеменшік кәсіпкер, SpaceX деген компаниясы бар жекеменшік кәсіпкер. Сол жекеменшік кәсіпкер қазір Американың NASA-сының өзінен асып кетті. Енді NASA-ның біраз әскери жаңа өткенде ғана Трамп құрған жаңа ғарыш армиясы дейтіндей сондай бір сипаттары бар. Ал бұнікі таза жаңағы кәсіпкерлікке байланысты. Бірақ адамзат тарихында бірінші жекеменшік компания, бірінші жекеменшік кәсіпкер сөйтіп ғарыш технологиясын меңгерген. Адамзатта Илон Масктен басқа ешкім істеген. Адамзат тарихында ешкім істеген. Енді оның Илон Маск шын мәнінде аңыз. Ол тірі аңыз, тірі легенда ол. Таңғажайып. Оның мысалы анау Тесла деген көлік жасап шықты. Электрмен жүретін. Яғни Тесланы білесіздер ғой барлықтарыңыз. Жер шарындағы ең жолы болмаған таңғажайып талант иесі. Ол да жаңағы ұлты басқа болды, Америкаға босқын болды. Американың орталық барлау бақылау мекемесі оның адымын аштырмады ол кезде. Жаңағы қырғи қабақ соғыстың жаңағы коммунизм менен демократия елінің жаңағы айқасып тұрған кезде. Ол Тесланың қаншама патент тапқырлығы болды, ең соңында өмірінің соңында жаңағы жоқшылықпенен сондай бір трагедиямен өтті. Илон Маск сол Тесланың өмір баянын оқып-оқып бала күнде армандайды екен. Кейін мен қандай да бір нәрсені жарассам, сол Тесланың атын берем деп. Кейін анағы жаңағы электрмен жүретін көлігін Тесланы өндіреді. Ол алғаш соны өндірген кезде бүкіл бат соны сындады. Енді Илон Масктың енді ескі видеоларды тапсаңыздар, жаңағы Fox News-тан, BBC-ден іздесеңіздер ескі. Бұл Илон Маскты енді сындағандар 80-90% жақтағандар 20% болды ғой. Бұның әрбір жолы жаңағы миллиондап тапқан табысына қарамай, оның әрбір осындай таңғажайып жаңалықтар үшін оны сындаған адамда да қисап болған жоқ. Тіпті мына өзіміз пайдаланатын Сукерберг Facebook, ол да сындады. Не, қай жерін сындаған есімде жоқ, қазір ойламаймын. Ой, құдай, ұмытыптым. Сукерберг те сол Илон Маскті сындады, мүйіздіп. Бұны енді Америкада сындамаған адам аз қалды. Жағы көшкен елдің, бұқасын еру елдің тайыншасы қорқытады деген сөз бар ғой. Бұл қанша айтқанмен оңтүстік Африкадан келді. Ағылшыншасында да біраз аздап таза жергілікті Американның акценті емес, бір акценті бар. Сөйлеген кезде де ол көбінекей ағылшындар сияқты жаңағы бір сөйлегенде әнді деп қойып сала құлаш сөйлемейді, қысқа сөйлейді өзі істің адамы. Соң біраз шығып тұрады. Және бұл өзі киноға түсуге де құмар. Ана өздеріңіз білесіздер, ана бір атақты фильм бар еді ғой, сериал. Соны мына жастарға көруге ұсыныс етемін. Мен өзім кино көр деп айтпаймын. Уллахи биллахи түріктің кәрістің сериясын көрмейтін адамбыз. Бірақ ана серияны көруге ұсыныс етемін. The Big Bang Theory. Анау кім еді аты? Шелдон деген анау бір топ физика ғалымдары бар ғой жаңағы Америкадағы. Физика ғалымдары, теориялық физика ғалымдары. Солардың The Big Bang Theory деген фильмде ол да Илон Маскте жаңа ішіне бір кіріп кететін жерлері бар. Тағы немене анау Star немене анау Сода бірдеңесінде бар, оның бәрі есімде қалмапты. Жалпы бұл өзі таланты тасып тұрған, қорықпайтын, қайтпайтын, тауы шағылмайтын, рухы жаншылмайтын,
осы басын тауға да ұратын, тасқа да ұратын, тау келсе сүзіп, тас келсе шайнап тастайтын, етін жеп сүйегін бүркіп жіберетін сондай бір рухы бар жігіт. Енді разы боласың енді. Тура разы болып кетесің енді. Бұл енді осындай жігіт сөйтіп ғарышта сол технологиясыменен керемет жұмыс жасады. Ой, бұл батарейкам бітіп жатыр екен, сөзді қысқартайын. Екінші технология ғарышта біріктірді дедім, қайталан келеді дедім. Сөйтіп бұл енді кешеден бері орыс ұлтшылдарының ұйқысы қашып жатыр. Мына әлеуметтік желіде артында бірденке оп, оп, бірденке іски, іски дегендер осы батыста, мынау батыстық ақпараттардың астын қарасаң, мынаны кешегі НАСА бар ғой, сол НАСА-ның тікелей эфирінің астын қара, артынан комментарийін алып тастады айтпақшы НАСА. YouTube-те кәдімгі НАСА деп іздесеңдер, ағылшынша тұр. NASA. Бұл Америка жаңағы орталық ғарыш мекемесінің қысқартылған аты. НАСА, NASA. Осы НАСА-дан одан кейінгі Twitter-де ойбай енді мына орыстың шовинистері, ұлтшылдары қырылып қала жаздады ғой енді. Енді жазбағаны қалмады жарықтықтардың, жаза берсін. Екіншісі, мына өзінше ғарыш алыбымыз деп отырған Қытайдың көңіл күйін құртып жіберді енді. Қытайдың ұлтшылдары да ақ көк деп, ақалай көкелей деп жағағы жақтырмаған молданың демі сасық дейма, сөйтіп Елен Мәсіктің демі сасық болып бола қалды аяқ астынан оларға. Енді бұл жерде Қытайдың, Ресейдің ұлтшылдарының, шовинистерінің оны жек көретін себебі Роскосмостың шипасы бітті сонымен. Енді оған ешкім менің жасан жер серігімді ұшырып бере қой деп заказ бермейді. Жақша, жақшаның ішінде Қазақстаннан басқа. Себебі біз бүкіл жер шары орыс тілінен бас тартса, біз орысшадан бас тартпаймыз. Біз орыс тілін орыстардың өзінен арман жақсы көреміз. Біз орыстарды орыстың өзінен арман жақсы көреміз. Роскосмосты да жақсы көреміз. Бүкіл жер шарында тіпті анау Африкадағы мысалы Того, қандай елдер бар еді, анау Эфиопия деген елдердің өзі ғарыш алпауытына айналып, солардың өзі ғарыш алпауытына айналып кетіп, Роскосмосқа ешкім заказ бермесе де, біз заказ береміз. Енді қойшы Елен Мәсікті айтайық. Сөйтіп Елен Мәсік енді Роскосмостың бүкіл сырттан кіретін табысын құртты. Ол енді зымыран қайтып әкеп, кәдімгі шәнтіп жерге шәнтіп қойды. Бір жолда екі зымыранды әкеп шәнтіп қойды. Міне. Көз алдың ойын, көтенінен от бүркіп шыққан зат, ана таситын затын көкке апарып қойып, қайтадан өзі қайтып кеп, тік-тік қалпында шәнтілады. Елдің баласының мықтылығы осы. Ал енді Қытай ұлтшылдарының шипасы бітуі неден? Қытай ұлтшылдарының шипасы бітуі. Бұның жаңағы сол зымыранды жерге тік әкеп шаншып, теңіздегі кеменің үстіне апарып шаншып тұрғызды қоюы, құрылғыға әкеп отырғызды. Тайванның жаңағы ғарыш мекемесінің технологиясы. Тайвандық. Қытай оның барлығын біледі. Қытайда ол технология жоқ. Тайвандық. Тайванның мамандары бұл технологияны Елен Мәсікпен біз бірлесіп жасадық. Біздің технологиямыз деп отыр. Бұл бір. Екіншісі, Елен Мәсік, ол анау мынау саясатыңды қақпайды, сол Тайванның ғарыш авиация мекемесінің мамандарымен бірлесіп жұмыс жасаған, ол ашық айтып отыр. Одан кейін анау теңіздегі кеменің үстіне апарып шаншу, ол да Тайван. Үшіншісі, жаңағы Елен Мәсіктің былтыр қанша 60 мың ба 40 бәле мың жерге тегін вайфай таратамын, бүкіл жер шарына тегін вайфай таратамын дегенде бір жасанды жер серіктерін ұшырды ғой. Сол кезде әдетте бір спутникті, бір жасанды жер серігін бір компьютер басқарады. Ал Елен Мәсіктің бүкіл жасанды жер серігін бір супер компьютер басқарады. Міне осы технологияның барлығын ол Тайванмен бірлесіп жасады. Және бұның бүкіл авиациядағы үлкен озық жетістігінің аржағында одақтасы ретінде Тайван тұр. Бұның барлығы Қытай ұлтшылдарының, Қытай коммунистерінің жаңағы ұйқысын қашыратын дүние. Себебі ғарыш енді алдағы болашақтағы үлкен технология. Сосын Елен Мәсіктің тың дүниесі жаңағы IT саласындағы жаңалықтарынан тыс, ол тіпті мына жат жұлдыздықтар бар деп сенеді. Ол жат жұлдыздықтар бізді бақылап отыр, көріп отыр, біліп отыр. Мүмкін біз олардан артта шығармыз деген сияқты. Кәдімгі осы жас балалардың өзінің фантастикалық фильмдерге қызыққан сияқты. Бұл жігітте әлі сол бар.
Сол міне SpaceX деп, Space деген сөз, кеңістік деген сөз, ғарыш деген сөз, сол SpaceX деп, жаңа зымырандарын ұшырып жатқан сол. Ол тағы жаңағы Марсқа, ай кіріңдер, Марсқа біздің ана жылы жай дейді ғой, соны ұшырмақшы. Ол жоспарында бір кезде ашық жариялаған, жылы жай ұшырмақшы. Ондағы мақсаты, болашақта біз тіпті оның бір баяғыда ертеректе берген бір интервьюін көргім таңырқа. О, жарықтық ай, біз отырып алып, ол кезде қай кез. Мен бір досым шақырып ауылға барып, одан ол аяқ астының несіне көмектестік. Шалғымен шөп шауып жүрдік па, бәлен жыл болып деген, сол кездің өзінде бір 20 жыл болып деген шалғы ұстамағанын. Сөйтіп отырып алып, шалғымен шөп шауып, біраз шапқаннан кейін жалықтым. Содан алдымда жаңағы YouTube түсіп қойдым ғой, сөйтсем жаңа елен сұхбат беріп жатыр. Қай жылы? Болашақта Марсқа бірнеше миллион адам қоныс аудару мүмкін деп гапырып жатыр екен. Сонда бір ақыларын құлеп қалғаным есімде. Елдің баласы ғарышқа қоныс аудармақшы болып жүр. Мен туыс туғандарымды, жора жолдасымды Қазақстанға қоныс аудара алмай жүрмін. Үрімжідегі виза дауын қанша жыл айғайлап жүріп әрең шештік. Бір жылда менің туыстарым Үрімжідегі біздің бюрократ елшіліктерден Қазақстанның визасын алу үшін бір жылдан артық уақыт очередь күтті. Бір жыл. Американың визасын бір аптада аласың. Шенгеннің визасын екі аптада аласың. Қазақстанның визасын сол кезде бір жылда алатынсың. Міне сол елдің баласы ғарышқа виза алып Марсқа көшіп келе жатыр. Миллион адамды көшіп. Біз сол кезде соны шеше алмай сол виза дауын көтеріп, мына кезінде менің үстімнен арыз жазып мені соттатқандар, сол кезде де менің үстімнен екі елдің достығын бүлдірмекші, ақ көк деп ойбай, бір 60 күн ба 70 күн жазды ау енді. Ол кезде де сотқа бермеді, бірақ солар сол Фейсбукте жазып-жазып, Қытайдың сайттары жазып-жазып, ең соңында міне реал өмірде сотқа арыз жазды ғой. Так, жаңағы айтам деген, сол нені ұшы, Марста кәдімгі өзі, мына өсімдік өзі өсіп, оттегі бөліп шығады. Ол оттегімен адамдар, жануарлар өздері тыныс алады. Олардан бөлініп шыққан көміртегі қостотығы CO2, жаңа өсімдіктер тыныс алып, олар жаңа оттегі бөліп шығарады, сөйтіп өзін өзі жаңа жасанды жолменен химиялық реакциялармен емес, кәдімгі осы өзі кішкене бір микро жер шары сияқты жабық күйдегі, бітеу күйдегі тап таза жаңағы жылы жай сияқты жүйені жасаймын деп жоспарладым. Міне, елдің барасы. Сол, оны алдың қайсы күні әгі, ауа райы сәтті болып құшпай қалған кезінде де, ол кезде мен қалжаға бір қой іздеп, кәдімгі еркек қой сұрап жүргем, анда звондап, қой еркек қой бар ма, дәу болсын, қошқар керек жоқ. Тым семіз емес, тым арық емес болсын деп орташа. Сол кезде ол жаңа ауа райы жақсы ма, ғарыштың қай жерінен тесіп шығамын деп ол елдің баласы өтіп жүр. Сонын ол ғарышта, ғарыш орталығы менен зымыран бір біріне жалғанда, мен екі шіләңкіні бір біріне жалғап, сәтті түрде, табытты түрде бақшаны шығардым. Ол бүкіл әлемді шулатып, киноға түсіп жүрген кезде біз Қытайдағы қазақ тақырыбын көтере алмай, телеканалдарға шыға алмай, журналистерді әке көке деп саунаға шақырып жүрген кезіміз. Жалпы елем мәсік сол. Өзі жаңағы 5 ұлы ма 6 ұлы бар өзінің. Ажырасты. Оны да америкалықтар жаңағы ішін неге ажырасты деген жоқ. Ол жеке шаруасы. Сол уақыты жоқ екен әйеліне. Сөйтіп жүріп тағы бір жұлдызды алды. Ана бұрынғы әйелі фантастикалық жазушы болатын. Кейін ол екінші әйелімен де жақсы болмады ау деймін шамасы. Бірақ оны әлеуметтік желіде біздегі мына жалақорлар бар ғой, бізге жала жабатын. Ойбай, бұл анау мына, бұның 30 әйелі бар, 40 қатыны бар, 60 кәнізегі бар деп оттайтын. Ешкім елем мәсіп кеткен жоқ. Ол батыстықтардың көзқарасында оның діні, оның жеке шаруасы, ешкім тиісе алмайды. Оның жеке өмірі, ол қанша қатын алады, қанша қыз дос ұстайды, некелене ма, некеленбей бала тапқыза ма, ол өзі жеке шаруасы. Тіпті Клинтонның үшінде. Америкалықтар Клинтонның өзіне де түсіністікпен қарады.
Ал бизде болсо ойбай кайбетем, ойбай ойбай деп бетин чымчып катындар. Ат кел түсө кап жаяу эле жата кап бир жер менен үй алып калат. Туура сол мине батыс коогамы, батыстын мыкты жигиттеринин жетиштиги сөйтүп бул жакта Кытай империясы шим басып кетип жатып калды кеше Американын азаматынын осындай мыкты жетиштиги үчүн. Орустар ол типтен мине кайгыланып кетти. Айтпакчы, биздин Facebook аккаунтта так башка аккаунтка салган чыгар, Facebook аккаунтта бир ажыбас сүрөт. Сырт көзүнөн карасаң төбөсү жалтырап, жарым-жартылай таз болуп төтөнүп тур. Эки нени ашып алган жаңагы. Алба-жулба бир дорба аягында жаңа жыртык-жыртык кадимги аяк кийим ба, шулук ба бир бәлге кийип алган. Мына жак кабыргага жаңагы орус тилинде Великий Рус деп жазып койгон. Оның астында Роскосмос деп соның логосу менен Роскосмос деп жазып койгон. Жаңағы алба жуба киініп бүйтіп бүйтіп қарап тұр. Анау оның бір ағаш үй сияқты ма, есік сияқты ма дейді, тығылып тұр енді. Алба жуба деп тұрған қазір. Ар жағында SpaceX деп тұр. Ғарышқа ұшқан Илон Масктың SpaceX-і тұр. Өте сұмдық ажуа. Сұмдық ажуа. Енді Роскосмостың табысы нөлге барады. Бұл өте жақсы, жағымды жаңалық. Оларға со біздің қазақ сияқты заказ беретін ешкім шыға қоймайды жер шарында. Біз өзі сондай халықпыз. Орыстардың өзі кирилл жазуынан бас тартып латыншаға көшіп кеткенде біз кирилл жазып отырамыз. Соған сенімдімін. Орыстардың өзі ағылшын тілі әлем тілі екен, ағылшын тіліндегі жаңалықты аударып үлгермедік деп орыс тілінен бас тартып ағылшынша сөйлеп кетсе де біз орысша сөйлеп, орысша сөйлегеніміз үшін мақтанып ойбай ауылбайский сен орысша білмейсің бе мә біла деп отырады. Жақсы, елдің баласы Илон Маск туралы біраз гәпіріп қойдық, артық айтсақ кешіріңіздер. Елдің баласы ғарыш ұшқанда мен мына екі телефонды бір штативке, бір штативтің телефон қыстыратын жеріне екі телефонды жалғап алып мәз болып отырмын. Қазір сіздерге соны фотода Инстаграмда, Фейсбукте мен жариялайын. Мынау деген енді үлкен жаңалық енді. Онда қолынан келгендер ғана істейді деп қоялын. Бір штативқа екі телефон жалғап қойдым. Міне. Сол бірақ штатив біреу болып тұр. Қала ашылды дейді айтпақша. Алматы қаласы карантин ашылды дейді. Біз Құдай қаласа бір екі күнде Алматыға барып қалуымыз мүмкін. Өкімет рұқсат берсе офисімізді ашамыз. Тіркелмеген нағыз ата жұртта арыз беретіндер болса тіркелмеген нағыз ата жұрттың жігіттеріне хабарласа беріңіздер. Мен телефоным үнемі бос болмайды. Бекзатқа, Тілекке, Әбілқайырға, Дәулетжан ағаға, Гүлжанға, Нұрғалиға, Ермек Кәрімбекке, кім өзіміздің астанадағы кімге, Мелатхан Айтқалиға, тағы басқа осы нағыз ата жұрттың белсенді азаматтарының барлығына тікелей хабарласа беріңіздер. Егер рұқсат беріп жұмыс істеуге рұқсат берсе, біз ашамыз. Мен қаладан кетіп ауылда кәдімгі қой бағып, малға су беріп, бақшамды суғарып жүргенде қалаға қашан қайтасыз деп ешкім звондаған жоқ. Алматы қалалық Алатау полициясы қалаға қашан қайтасың, қайтатын болсаң бізге айт деп қоңырау шалыпты. Бізге көңіл бөлген, қайда тұрып қайда жүретінімізді қадағалап отырған Алатау полициясының пробация қызметіндегі мансаптыларға алғысымызды айтамыз. Айтпақшы, қалаға қашан баратынымды ешкімге айтпаймын, полициядан тартып өзім білем. Ғарыш құшатын болсам да айтпаймын, өзім білем, өзім білем. Ешкімге қайда барам, қайда тұрдым сұраққа жауап бермеймін. Адвокатымыз Қазақстанның құрметті азаматы, сыйлы ұлтшыл азамат адвокат Шынғуат Байжановтың маған түсіндіргені бойынша мен ешкімге жауап беруге құқылы еместін. Жауап бермеймін, қол құқым бар. Егер кім менен сұрақ сұрайым десе, онда өкіметтің заңды құжатын алып кеп тұрып сұрасын. Өзім білем, қайда тұрам, қайда жүрем,
Не айтам, не қоям, өзім білемін. Көкте Құдайдан қорқам, әділетті заңнан қорқам, жеке мүттелі топтардың іштеңкесінен қорықпаймын. Жақсы. Айтпақшы, еленмес құсап, ракета жасап, Марсқа ма, ғарышқа ма ұшып кетеді екен деп қорықпаңдар. Ракета жасайтын өнеріміз жоқ қазірше. Ондай өнер жоқ. Айтпақшы, ғарыш түгілі ешқайда да бармаймын. Шетеліңе де бармаймын. Елімнен, халқымнан, қазағымнан айырылмаймын. Жақсы, сау болыңыздар. Айтпақшы, бөлісіңіздер. Лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Мына Қытайдың жалданбалы жазғыштары біздің бүкіл нелерде анау желіде бір аудио тарап жүр ғой. Мә, Қытайдың жалданбалы жазғыштары десе сенбеуші едік. Мына соңғы кезде не деген көп деп мына кәдімгі біздің арыздарымыздың артында сомдық бізге қарсы кәдімгі Қытайды ақтайтындардың комментарийі көбейіп кетті. Сол бір әйелдің аудиосы тарап жүр, естіген шығарсыздар. Шынында Қытайдың интернет армиясы десе сенбеуші едік, интернет армиясы бар екен ғой деп жазыпты. Қолдаңыздар, үздіксіз комментарий жазып, лайк басып, бөлісіп тастаңыздар. Сау болыңыздар.